Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздермен бірге бүгін мен Сарқытбаев Дастан Болатұлы, Жалын мейрамханасының аспазы. Бүгін бізде дайындайтын тағамымыз татар халқының тағамы, бұл азу по-татарски деп аталады. Бұған бізге керектілер бүгін сиырдың еті, картоп, пияз және аз тұздалған қияр. Бірінші біз еттен бастаймыз. Етті ұзын жақып кесіп аламыз. Оған пияз кетеді. Пиязды ортасынан бөліп, жарты дөңгелек қып кесеміз. Картоп өнімін де жеке пісіреміз. Майда қуырып аламыз. Енді бұған қияр кетеді. Қиярды осы ет сияқты, картоп сияқты ұзынша қып қуырайымыз. Қияр бізде суға піседі. Дайындалу. Етті қазанға салып қуырып аламыз. Тұздап бұрыштап қуырып аламыз. Пиязды бөлек қуырамыз. Картопты да бұл тағамның өзгешелігі осы. Картопты да майға жеке қуырып аламыз. Құрметті көрермен, біздің жасаған тағамымыз дайын. Азу татарша, астарыңыз дәмді болсын.